шаруашылығымызды сұрап, әкей бар, шешей, өзім, әнімнің балалары. Сол мал шаруашылығын өркендетуде еңбек еттік семьямызбен. Шопандыққа жаңағы сол мектепте 11-ші класс бітірген? Содан бастайын мен. 10-ші класс бітірдік қой біздің. Сіз 10-ші класс бітірдіңіздер. 10 бітірісімен мен шопан болдым сентябрь айынан бастап. Сол кезде өзі шақырды ғой партия. Иә, комсомолский бір комсомолдық жолдамамен. Иә, комсомолдық жолдамамен. Қойға жіберді. Иә. Өзім оны бітіргенде еркін тақырыпқа сол шопан болуды армандап, сол жөнінде шығарма жаздым. Шығармада өте жақсы мұғалімдер аралы болды. Содан сол елге бар, ауылға интернеттен шығысымен Ұлытау ауданында бітірдім мен. Амангелді сақ-қолында бастап, Ұлытау ауданынан бітіріп, елге барып шопан болдым. Әкемнің аяғын ұстап, табынынма. Амангелді қалқозы ма? Сапқозы. Сапқозы. Амангелді атындағы сапқозы. Дес барғанда сол. Ұлытау ауданында. Сарлық болып, бір атап, одан кейін Амангелді болып атан. Я, Ұлытау ауданының Амангелді. Сарлық деп атап барып, Амангелді сапқозы дегенде болады. Кіші тау болып аталып. Атаулар өзгерді ғой көп. Сөйлеп сөйлеп шопан болып, бастап өмірімді. Содан партияға өтіп. Партияға қай жылы өттіңіз? Партияға сол мені 66 жылы бітіріп, 67 жылы өтті. 66 жылы күзде өттім. 66 жылы сіз 10 бітірдіңіз. 10 бітірдіңіз. Содан сол неден кейін сол 67 не әлгі партияға кандидат болдым. Содан кейін сразу бір жылдан кейін партияға билет берді. Билет берді. Билетке тұр ғой жаңа түскен шығар. Сонымен содан бастық. Шопандыққа барғанда жаңа әке шешеңіз көмектескен шығар? Әке шешем болды, сосын нағашым болды. Қойдан шыққан кісі, үлкен кісі. Пенсияға кетті де, сол кісінің таяғын аударып алып, сонымен шопанда. Әйтпесе әке шешем дәйірке болып, әкем әлгі пошта тасушы сондай, қат тасушы сондай болып, содан барып семьямыз. Әнім мектепте оқыды онда. Менен кейін. Үш жас қой менен кейінгі. Енді сапқоз орталығынан қашықта болдыңыз ба? Қашық болғанда қандай біз былай айналып жүргенде 150 түке жүргенде 70 шақырым. Сол қыстақта тұрдық. Сол жерде 13 жыл тұрдым. Бірақ жыл ғана. Жайлау есімде ғой. Жайлау ол сол қыстақтан 80 шақырым жерге кетеміз. Жайлауға. Жайлауға. Сосын қой төлдететін орнымыз бір бөлек. Өйткені 4-5 шақырым жер ана боран болғанда қыстаққа келеді. Жауын шашын болмаса төлдеп жатқанда, ал былайша бірыңғай жайлауда іле мартта мал далаға шығады. Содан бастап біз кезде апрельдің 10-сынан бастап төлдейді. Біздің төлдеп сол кезде кигіз үйге шығып кетеміз. Келіп көшіріп бәленбай шақырым жерге апарып тастайды. Сосын сақымашылар ол кезде береді ғой. 6-7 сақымашы келеді. Оларды қадағалаймыз, көңіл күйіне қараймыз. Ақшасын дұрыстап береміз, тамағын дұрыстап береміз, бірақ контроль қатты қозыға. Бір қозы жоғалса, оғыр ол тамақ ішпейді. Сол қозыны маған тауып әкеп алдыма салу керек. Таңертең санап шығарам, кешке санап қалды. Қатты болдым мен. Сол жайлаудағы түскен суретіңіз ғой? Иә, иә. Қыстақтың аты қандай? Аты не дедіңіз? Қыстақтың аты Көлбай, өтірік Көлбай, Шын Көлбай менікі. Өтірік Көлбай, Шын Көлбай деген? Екі қыстақ бар. Екі қыстау. Сондай қыстақтар түскен қой. Мынау менің шешемнің нағашы жұртының қыстақ екенде керемет бай болған. Суы да тегін, жайлауы да тегін. Таладан мыңғырып атады біз. Әлдағыдай бір қысқатты болмаса шөп бермейміз мұны. Жылқы бір жақта, сиыр бір жақта, қой жайылып келеді. Түлкі тымақ киесіз, саптама етік киесіз қыста. Иә, қойға шығам ғой өзімді, демалдырам ғой. Сонда кимесім таңертең кеткенде кешке күн бата келем ғой, қойды тойғызып. Сондай бір ата-анам сондай болды, соған қалыптастым өзімді дайындадым.
қойшылардан әрқайсынан 200-300-150 шақырымнан қой жинап санап берді ғой шетінен табынан көктемде. Соны жеткізу маған өте қиын болды. Бірақ қойдың саны қанша болады? Ол кезде 700-ден бастайсы, сосын маған ақша табып нету үшін 900 мыңға дейін бақты. Төлімен осы соны қылт еткізіп жібермеймін ғой. Басқалы басқа менікі бір бөлек. Жүзден? Жүзіне алғаш кезде жаңағы 90-нан, 88-ден солай алдым. Сосын 76-шы жылы жүзіне 120-ға алдым. Үзі опытым. Сол жылы менің қойым 70 шамалы қой егіз тапты, 30 шамалы қой үшен тапты. Соны бір деуреу кетсе адамға келейін десе бақыт содан екен. Өлтіген жоқ. Бәрі табынға қосып, келіп, егіздетіп, солай еді. Сол жылғы еңбегімнен 76 жылы, 66 бағыр 76 жылы сол немен ауған дейін, жемілден пәлгі награденелер болды. Сол жылы алдым еңбек қызылту орнын алдым. Сосын жаңағы съезге делегат болып сайландым. 76 жылы. 76 жылы бәрі қорытындылады көп еңбектер. Оған дейін аудандық, ауылдық, облыстық советтерге депутат болдым. Партияның мүшесі болдым. Олардың ешқайсына түскен жоқ. Екеуі бәрін қатар алып жүр. Қиналам мен қиналғымен. Сосын өзім екі жыл қойшып алғаннан кейін шахтадан көмекке келген екі орыс жігітін Миша Сергей деген екі жігітті тәрбиелеп алдым. Нағашым қой бақтым олар? Нағашым кетті еліне, кемпірінің қолына. Сол Сергей мен Миша мені көп поддержка жасапты. Екеуі әкесіздің. Сол өзіміз десеміз тұрды, оларды туған інімдей ұстадым костюм, шалбарын, тамағын ішіп жемін. Келген басшылар Алматыдан деген кезде таңғалады жаңағы. Сондай бір жақсы балалар кездесті әкесі, шешемнің жақсылығы ма, әкемнің жақсылығы ма. Сергей көп болды, 4-5 жылдай болды. Орысша, қазақшаға бірдей болды, адам жетіліп сөйлесе сұраққа жауап берді. Келген басшыларға, жазушыларға, тілшілерге Алматыдан сан жазушы көп, орыс жазушы да тұрғытқа да шықтым. Сос Қазақстанда вообще түспеймін, Жезқазған туынан түспеймін, мәдениет және тұрмыстан түспеймін. Келіп өзі сол қыс болсын, жаз болсын келіп түсіріп, көріп, анықтап, шындықтап кетеді ғой. Үш кигіз үй тұрды. Алты ғана тағы отау, орташа үй, сосын кіші ас қана. Жазда да жаңа қысқа болса да қыстап отырады. Бірақ көліктің қатыны ол қиын еді. Ведущий кассен сол 66 тұты болмаса қарғалындаған кезде. Сол мен өзіміз әкем мен екеуміз бірыңғай салтықпен қатынаймыз. Сақпозға дейін атпен барамыз, сосын әрі қарай көлікке жеткізіп қайтарсыз сол атпен өзім ауылға келемін. Кейде төтеліп, кейде қойшыларды аралап. Өйткені ауа райына байланысты.